16 жасқа толған балаларға арналған. Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабар армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Облыс бойынша төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Руслан Қайрақбаев. Қадірменді көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Сондай-ақ, қадірменді көрермен, WhatsApp желісіне сауалдарыңызды қалдыруға және экранның бұрышында көрсетілген міне QR-код арқылы біздің телеграм каналымызға өтіп, сауалдарыңызды да жолдауларыңызға және осында көрсетілген сауалнамаға қатысуларыңызға болатын естеріңізге саламыз. Руслан Сламбекұлы, студиямыз қош келдіңіз. Сау болыңыз. Жалпы апат айтып келмейді. Мынау кешегі Түркиядағы зілзаланың салдары өте ауыр болып тұр. Қирандылардың астында сан мыңдаған адамдардың өмірі қиылды. Әдетте біз енді зілзала осы таулы аймақтарға тән деп ойлаймыз. Расында да солай ма? Не, әрине, Түркия мен Сириядағы жойқын жер сілкінісі Қазақстанда аймақтарында орын алуы мүмкін. Енді біздің Қазақстан Республикасының қағидасына енгізілген Жаңақорған кенті, Шиелі, Сырдария және мұнай кеніштерінде 6-7 балл құрайтын біздің аймақты қағиданың ішіне енгізіліп тұр. Бұл бұған енді осыған байланысты сейсмикалық қауіпті аймақтарда Қызылорда облысының әкімімен бекітілген жобасы бар. Сол бойынша 90 сайын қауіпті өндірістік объектілерде білім беру ұйымдарында оқу жаттығулар өткізіп тұрамыз. Яғни біздің өңірге ол мынау Жаңақорған аймағы, иә, аудандары. Жаңақорған, Шиелі, Сырдария және де мынау мұнай өндіретін кен орындар. Жалпы қауіптілік қаншалықты? Біз енді мынау жаңағы көп жағдайда осы біздің көп қабатты тұрғын үйлердің жағдайының сапасы осыны көтере ала ма деген көптің көкейінде сауал болады. Енді ол сейсмикалық жағдай тұрғын үйлер құрылыс жоба жасалған кезде оны бәрі қарастырылады. Түркияда да, яғни ол сейсмикалық жағдай ескеріліп, мына үйлерді тұрғызғанда сондай бір өзінің белгілі бір мынау стандарттарға сәйкес тұрғызылды деп ойлаймыз. Қанша дегенмен дамыған ел ғой. Әрине, бірақ жағдай болды. Және оған төтеп бере алмай қалды. Белгілі бір қалалары. Енді министрліктің ұйымдастыруымен бізде осы республиканың деңгейінде Ресей, Белоруссия, Қырғызстан, Өзбекистан мемлекет қатысуымен құтқарушылардың жылда оқу жаттығу өткізіледі. Бізде өзіміздің жағы қазіргі Қонаев қаласының жанында Скальный город дейміз, сол өзіміздің полигон бар арнайы. Сол жақта жылда бізде халықаралық оқу жаттығулар өткізіледі. Сол негізі оның бағыты осы жер сілкінісі болған кезде іздестіру құтқару жұмыстары басқа да сол салдарынан болған төтенше жағдайға қандай да жалпы атқарылатын жұмыстар бойынша жаттығулар өткізіледі. Қадірменді көрермен, сіздердің естеріңізге саламыз. Бүгіннен бастап біздің хабарымызда телеграм канал жұмыс жасайды. Өздеріңіздің қолдарыңызда отырған смартфонды осы QR-кодқа қойып отырып, көшірмесін арқылы осы біздің каналға өтіп, сауалдарыңызды қойсаңыз болады, немесе өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіріңіздер. Жалпы осында біз сауалнама жолдап отырмыз жалпы көпшілікке. Төтенше жағдай кезінде шұғыл әрекет етуге дайынбыз ба деген. Өздеріңіздің осы сауалнамаға қатысып, белсенділік танытуларыңызды сұраймыз. Жалпы, мынау айтып отырсыз, жаңа біздің өңірге қатысты жаңағы мұнайлы, мұнай өндіретін
аумақтарға да бір қауіп бар деп отырсыз. Жалпы біздің өңір халқы үшін, яғни біз мұнайлы аймақ біз ғой, бұған дейін бізде бүгінге дейін мына уран уранға дейін осы тек мұнай өндірісі бізде өте дамып отырды бүгінге дейін. Мұнайлы өлкенің мұнайы әбден сорылып, біздің облысымыз болашақта жердің астына кетуі мүмкін деген бір үрей де бар көптің көкейінде. Осы тұрғыда өзіңіздің маман ретіндегі ойларыңыз және ғылыми деректерге де сүйене отырып, өзіңіздің болжам бүгінге. Ол бойынша бізде министрлікке қарасты сейсмикалық институтымыз бар. Солар әрдайым зерттеп отырады, мониторинг жұмыстарын жүргізеді. Ол енді қазіргі таңда оны нақты қай кезде қай уақытта болатыны белгісіз, бірақ алайда ол күнделікті бақылауда. Бірақ үрей негізсіз емес, иә, халықтың. Бізде былай айтсақ, Қазақстан Республикасын бүкіл жерінде де болуы мүмкін сейсмикалық жағдай. Ол тек қана біздің Қызылорда өңірі емес, Алматы, Жамбыл, Түркістан облысы дегендей, ол Шығыс Қазақстанда бар, Маңғыстау облысында бар, барлығы да кіреді сейсмикалық жаңағы қағиданың жинағына барлық өңірдер. Енді мынау түрік еліне Қазақстанның құтқарушылары көмекке барды, қазірге дейін жұмыс жасап жатыр. Енді мұның бетін әрмен қылсын, дегсек те біз мұндай жағдайға қаншалықты дайынбыз? Енді жаңа айтып отырсыз ғой, жалпы зілзаланың алдын алу үшін арнайы оқулар, иә, оқытулар жүргізіліп жатыр дейсіз. Жалпы бұл бұған қанағаттануға болмайды шығар. Жалпы құтқарушылар бұл жерде тағы да мынау көпшілікке құлағдар ету мақсатында біраз үлкен ақпараттық жұмыстардың жүргізілгені дұрыс болатын шығар. Қазіргі таңда әлеуметтік желілерде дабыл қоржын төтенше жағдай кезінде дайындау бойынша бейнероликтер көрсетіліп жатыр. Не қандай әрекет жасау и өзімен бірге болған жағдайда қандай керекті заттар алып шығуға болған жағдайда. Соны арнайы бейнероликтер дайындалған. Осыны қазір барлық соцсеттеріміз ғой, жаңа желілерде көрсетілді. Түркия еліне қазір бізден штаб құрылып, министрдің бірінші орынбасары басқарып жатыр. Елімізден 101 құтқарушы, 6 бірлік арнайы техникасымен 6 кинологиялық есеп тобы жұмылдырылды. Сіздердің әріптестеріңіз? Иә, біздің құтқарушылардан. Қазіргі таңда күні-түні жұмыс жасалып жатыр. Үш аймаққа бөлінген посменно кезекшілік ұйымдастырылып, бүгінгі күнге біздің құтқарушылармен 7 адам құтқарылды. 86 адам медициналық көмек көрсетуге тапсырды, тау болған кісілерді. Оның ішінде 13 бала. Жалпы осы құтқарушылардың рас өздеріңіздің шынымен де еңбектеріңіз өте зор. Осындай жағдайда елде болып жатқан түрлі апаттардың осындай бір көмек ретінде осы өздеріңізде тартылып барып жүрсіздер. Мынау кешегі Тараздағы жағдай, иә, одан бөлек кешегі мынау су тасқыны кезінде біраз ел облыс көлемінде, жаңа республика көлемінде біраз аумақтарға барып өздеріңіз қолғабыс еттіңіздер. Жалпы осы ретте құтқарушылардың қауіпсіздігіне жалпы кімдер жауап береді? Құтқарушылардың қауіпсіздігіне кім жауап береді болғанда, енді ол жерде біз енді құтқарушы болғаннан кейін бізге біреу жауап береді деп айта алмаймыз. Бұл жөнінде әр күнделікті кезекшілікке түскен кезде нұсқаулан өткіземіз. Жаңа еңбек қорғау бойынша өзіне қауіпсіздің водный инструктаж дейміз ғой. Сол бойынша әр құтқарушы күнделікті нұсқаудан өтеді. Қандай өзіне қауіпті тудырмайтын жағдайды өз өзіне қалай қарауы бойынша.
белгілі бір талаптарды сақтау қажет, сол арқылы өзінің өміріне қауіп тудырмауы керек дейсіз ғой. Ол міндетті түрде. Әр өз өміріне өзі жауапты. Солай ғой. Құтқарушыларға біреу жауапты деп, олай айта алмаймын. Жалпы, мынау енді бізде, біздің сыр өңірін әдетте осы көктемде су тасқыны әбігерге салып жататыны белгілі. Жалпы, биылғы жағдай қалай? Енді биыл кезде былтыр қарағанда судың мол келіп атқаны өздеріңізге мәлім. Қазір білуімізше 29 елді мекенге су басу қаупы бар деген дерек бар, қолымызда. Ол, жаңағы жақын орналасқан Сырдария өзенінің бойындағы 29 қауіпті учаскесін белгіледік, анықталды. Сол бойынша күнделікті жергілікті атқарушы органдар бар. Біздің департамент қызметкерлері бар, күнделікті мониторинг жұмыстарын жүргізіп, бақылауда ұстап отыр. Күнделікті кезекшілікте. Қазіргі таңда Шардара су қоймасынан біздің шекараға 545 текше метр секундына су келуде. Қызылорда қаласының гидроузеліне қазіргі өтіп атқан судың мөлшері 440 текше метр секундына. Енді бақылауда болғаннан кейін қазір ондай қауіп тудыратын, бір шу шығаратын ондай мәселе жоқ. Бәрі бақылауда. Негізінен енді осы күні облысымыздың жаңағы 29 аумағы деп тұрсыз ғой, нақты қазір су басу қаупі бар деген. Мынау қала көлемінде айтыласыз ба, қанша аумақ осындай осы қатарға кір енді? Төрт аймақ кіріп отыр. Ол қай жерлерде? Мынау Көпес саяжайы бар. Сосын Ягодка дейміз, баяғы геолог сол жер бар. Сосын мынау ар жағында ПМК 29-ымыз бар. Жағы садоводческое общество. Енді бұл 29 қауіпті учаскелерді айтқан кезде мынау жергілікті атқарушы органдар тарапынан 138 мекеменнің 366 арнайы техникасымен 1037 адам күші дайындықта тұр. Біздің департаментті айта кетсек, бізде де 114 жеке құрам, 24 бірлік су сорғыға арналған техникамыз бар, 12 моторлы қайық және мотопомпалар күнделікті әзірлікте тұр. Жалпы техниканың қатарын айтып отырсыз ғой енді. Енді сол жаңағы тілсіз жау ғой. Күнделікті бақылауда кезекшілікте тұр. Оны жаңағы айтып өткен 138 мекемеде барлық техникаларын комиссия құрамымен анықтап, сапқа тұрғызып, инерттік материалдармен қоса барлығы тексерілді, дайындықта. Жалпы, енді құтқару қызметінде күн түн демей жұмыс жасайтын, енді құтқарушылардың біз еңбегін жақсы түсінеміз, өте бір қауырт шақтар өте көп, оттың да, судың да ортасында жүресіздер. Енді біраздан бері осы өздеріңіздің саланың қызметкерлерінің осы бір жалақысы өте төмен деп айтылып келе жатты, өйткені өте қауіпті жұмыста жүр. Және олардың жалақысы өздерінің еңбегіне атқарған жұмысына татымайтындығы жөнінде. Бірақ биылдан бастап өрт сөндірушілердің және құтқарушылардың жалақысы бір шама көтерілді, солай ғой? Оныңыз рас, сұрағыңыз өте орынды. Құтқарушылардың еңбегі халық алдында зор екендігі белгілі. Былтыр мемлекет басшысының тапсырмасымен осы министрліктің арқасында біздің құтқарушылардың жалақысын 10-70%-ға дейін көтерілуі мәселесі шешілді қазіргі таңда. Енді ол осы қаңтар айының жалақысын осы көтерілген мөлшерімен ала бастады ғой? Енді ала бастайды қазіргі таңда. Бұл жерде айта кету керек, бұл енді әрине жалақы қосылса да барлығына бірдей қосылмайды. Жаңа лауазым бойынша пайыздық өлшемі бар өзінің. Басшы құрам 10-25%-ға дейін көтерілсе, қалған пайыз, жаңа 70% дегеніміз, ең қатардағы жауынгерден бастап, жаңағы өрт сөндіру
жүргізуші бар, жаңағы радиотелефонистеріміз бар. Солардың айлықтары 70% көтеріліп отыр. Әлгінде мен сөзімде айтып өттім, бізде телеграм каналға біз бүгін сауалнама жолдаған болатын, біз сол сауалнамаға атсалысып жатқан телекөрермендеріміз бар, және олар өздерінің пікірлерін, және осы өздеріңізге қатысты сауалдарды да мына жерге жазып жіберіпті. Соны оқып берейін, өрт сөндірушілердің жалақысы қанша пайызға өсті дейді. Офицер жеке құрамның жалақысы ше дейді. Біз бұл құпия емес шығар? Жоқ, құпия емес. Жаңа айтып өткендей, өзінің лауазымдарына қарасты пайыздық өлшемге бөлінген. Енді ол қазір мен бірден есімде жоқ, бір аға инженер қанша алатын, офицер, бас маман қанша алатын, жаңа бөлім бастығы қанша алатын. Ал нағыз осы оттың судың ортасында жүретін. Олардың барлығы 70% өтеді. 70%, иә. Бұл жерде жаңағы ең төменгі. Иә. Біздің өрт сөндірушілер, құтқарушылар, жаңағы өрт сөндіру автокөліктерін жүргізушілері бар. Және де радио байланыс қызметкерлері. Және тағы бір сауал, көктем келсе мұз жару деген дүние басталады. Осы ескі үрдістің жаңашыл тұстары бар ма бүгінгі күні дейді? Әзірше мұз жару бізде ол бойынша акиматпен келісім шарт жасалды, мекемемен арнайы. Бірақ ол мұз жару бойынша әлде ертерек. Қай кезде болатын белгісіз. Енді бұл бәрі ауырайға байланысты. Енді жалпы бұл жердегі бұл біздің тұрғынның сауалы негізінен бір жаңашыл әдіс осы мұз жарудан бөлек бар ма дейді? Мұз жарудан басқа енді тек жаңағы сопровождение дейміз ғой, мұздың еруі бойынша. Ол кезде енді біздің құтқарушылар иірімдер көп біздің дарияның бойында, сол кептелісіп қалады деген жерлерге арнайы құралдарымызбен мұзды кесетін мүмкіншілік бар. Оған техникалар бар, иә, арнайы техникамыз бар, бірақ қазір жаңа айтып өткендей күннің ауырайына байланысты. Қалай ледостав дейміз ғой, жаңа сең өту, жаңа мұздың еру бойынша қалай сол процесс басталады, сол кезде белгілі болады. Төтенше жағдай қызметкерлерінің киімінің сапасы қандай дейді, жаңа обмундирование. Түркияға келген құтқарушылардың, Түркияда жүрген құтқарушылардың қызметтік киімінің сапасы нашар екені көзге ұрып тұр дейді. Біздің бір телекөрермеміз өзінің пікірін жазыпты. Не дейсіз? Енді бұл жерде киім кешек жыл сайын жаңартылады. Өзінің кезең-кезеңмен. Бірақ енді айта кету керек, ол жерге енді біздің құтқарушылар жұмыс істеу үшін, адам құтқару үшін барып отыр. Ол әр құтқарушысында негізгі сапқа тұратын киім кешегі бар, и жаңағыда жұмыс істейтін киімдері де бар. Ол жерге әрине енді жаңа киімді ешқай құтқарушысы киіп жұмыс жасамайды ғой. Мүмкін сол себептен сондай сұрақ туындап отқан шығар деп ойлаймын. Жалпы киім кешек бойынша жыл сайын жаңартылу жұмыстары бар, жүргізілуде. Белгілі бір стандарттары бар ма бұл киімнің де сіздерде? Суға кіретін киім дейміз, отқа кіретін киім. Ал кешегі мынау біздің қазақстандықтардың киіп жүрген киімі, бұл стандартқа сай өзіне? Арнайы жаңағы специальный жаңа киімдері, иә, стандартқа сай. Мына жерде тағы бір телекөрерменіміз біздің телеграм каналға сауалын жолдапты. Жұмысқа қанша жастан қабылдайды екен дейді. Және қандай құжаттар керек жұмысқа қабылдану үшін? Жемқорлық жағдайы сіздерде қалай дейді? Енді жұмысқа қабылдауымыз 25 жастан 35 жасқа дейін. Ол жерде келіп арызын жазады. Енді ол айта кету керек, бізде вакант орын пайда болған кезде біз конкурс жариялаймыз. Ол сайтқа жарияланады ғой? Жарияланады міндетті түрде.
Сіздерді мына еңбек кезет арқылы бұл вакансияларды көре алады ма? Көре алады, көре алады. Көре алады, иә. Одан бөлек өз сайттарыңызда да жарияласыздар, иә? Өзіміздің департаментінің парақшасында, сайтында да шығады. Конкурс жариялаған кезде. Сосын қандай бір талаптары бар? Енді осы ретте біздің телекөрермендерімізге анықтап айтып өтейік. Оның қандай білімі болуы керек? Әлде бұл жерде білімі болмаса да, мүмкін оның жаңағы өздерінің бір нормативтері бар шығар? Төтенше жағдай қызметкерлеріне қойылатын. Соған сай болса, қабылдана алады ма? Офицерлік құрамға қабылдау үшін жоғары арнайы немесе техникалық білімі болу керек, қажет дипломы керек. Одан кейін жағы дене шығуы бойынша, шығынуы бойынша денсаулығы, мықтылығы болу керек. Арнайы ол енді солардың барлығынан өтет. Белгілі бір құрам, комиссия құрылады ғой, жалпы жұмыс қалу үшін. Ол жаңағы өзін физикалық көрсеткіштерін, өзін нелер бар жаңағы талаптары, норматив дейміз ғой, соларды орындау керек. Сосын жағы врачебный комиссиядан өтет дәрігерлік. Соның барлығын өт болғаннан кейін соңғы этап собеседіне болады. Қатарда жауынгер, өрт сөндіруші, жаңағы радиотелефонист, өрт сөндіру автокөліктерінің жүргізушісіне оларға мектептен кейінгі де білім, орта білім, не болмаса колледж жаңа училище бітіргенде болады. Олардың енді әрқайсысының офицерлік құраммен талаптарда да кішкене бөлектеу болады. Мектеп оқушыларын төтенше жағдайға дайындау бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, нақты айтып берсе дейді біздің телекөрерменіміз. Ол бойынша бізде бүкіл білім саласында азамат қорғаныс бойынша, өрт қауіпсіздік бойынша, суда қауіпсіздік бойынша жылдың басында жоспар жасалынады. Оған барлық мектептерді қамтиды біздің қызметкерлер, түсіндірме жұмыстарын жүргізеді, акциялар ұйымдастырады, сосын интерактивті сабақтар өткізеді кезең-кезеңмен. Қыстың күні өрт қауіпсіздігін түсіндіріп атса, жаздың күні су қауіпсіздігі бойынша түсіндіреді. Солай жылда ол жұмыстар үнемі өткізіп тұрады. Бұл енді маусымдық жүргізіледі ме? Әр маусымға сай қандай қауіптен? Иә, кезең-кезеңмен. Кезең-кезеңмен. Жалпы, былтыр біздің білуімізше осы балалардың терезден құлау фактілері жиі орын алған өңірімізде. Осы жөнінде ақпараттарды беріп өтіңізші. Терезеден құлау фактілері соңғы кездері жиі кездесетін болды. Ол енді ата-аналардың балаларды қараусыз қалдыруынан көбінесе. Былтырғы жылғы 2022 жылы 9 факті орын алды. Оның ішінде енді бір баламыз қаза болды. Жалпы осы жағдайлар жиілеуіне не себеп болып отыр қазір? Сол енді жаңа айтып өткендей, көбінесе ата-аналардың қараусыз қалдырып кеткенінен болады. Кішкентай балаларын. Сосын терезе алдына жағы стол, диван деп айтамыз ғой, жиһаз. Соны жақын орналасқаннан кейін балалар енді қызық көріп терезеден соның үстіне мініп, жазғы уақыт, енді көбінесе көктем мен жазғы уақытта орын алған олардың фактілерінің бәрі. Жағы москиттік торды айтамыз ғой, оғанда ол қорған бола алмайды, әрине. Ол қорған бола алмайды, сол себептен құлаған, орын алған жағдайлардың бәрі содан болып отыр. Біздің департамент қызметкерлері ол бойынша да былтыр күзде акция ұйымдастырды. Аз қамтылған көп балалы үйлерді аралап, жағы терезені бекітетін арнайы құрал не бар? Бекіткіштер. Бекіткіштер. Соларды сол аз қамтылған көп балалы аналар бар үйлерге аралап, сондай жұмыстары жүргізді.
Сіздер мүмкін, сіздер тарапыңыздан осы мынау қазір енді пластикалық терезелер ғой, барлығының баршаның пайдаланатыны. Осы бір бекіткіштерді орнатқан кезде, соны бір сонда бекіткіштердің болуын талап ету міндеттеулеріңіз керек шығар бәлкім. Ол бойынша ұсыныстар берілді. Алдағы уақытта заңнамаға енгізіледі деп ойлаймыз. Сіздер тарапыңыздан ұсыныс бар. Бар, бар. Бірақ әзірге ешқандай сіздерге ондай бір нақты тапсырма жоқ. Оны енді жеке тұрғын үйлер болғаннан кейін біз оны міндеттей алмаймыз. Ол енді әр тұрғынның өз қауіпсіздігіне байланысты жасау керек. Жалпы мынау телекөрерменіміз былай деп сауал жолдайды. Қаламыздың көшелерінде мынау этаж үйлердің арасында төтенше жағдай кезінде сигнал беретін приборлар, колонкалар бар ма? Су тасқыны болатын болса, Мигрей микрорайонына өте қажет қой дейді. Мұндай құрылғылардың болуы. Бұған өте дұрыс сияқты, сауалы. Жалпы бізде бар ма? Сауалы дұрыс, иә. Қазіргі таңда бізде речевое оповещение дейміз, енді орысша айтқан кезде. Қаланың өзінде бізде 25 жерде орналасқан. Ол жаңағы Ақмешіт пен Мерей мөлтек аудандарын айтып отса, бізде бірінші мамандырылған өрт сөндіру бөлімі бар, Мерей мөлтек ауданында. Соның үстіне орнатылған құлақтандыру құрылғысы бар. Жаңағыдай су алуы болсын, тағы да басқа төтенше жағдай күттірмейтін болып қаған жағдайда халықты құлақтандыру үшін сондай құрылғылар орналастырған. Ол бойынша қай аумақта қазір бар нақты? Егер Қызылорда қаласының өзінде 25-і орналатылды қазір таңда. Сосын аудандарды айтсақ, мынау Шиелі мен Сырдария ауданында. Ол жұмыстар алдағы уақытта да жүргізілетін болады. Жергілікті атқарушы органның қолдауымен осы қазіргі 3 жылға бізде қаражат қарастырылды. Сол бойынша басқа да аудандарды қамтамасыз ететін боламыз. Енді міне, қыстан да шыққалы отырмыз ғой. Қалай шыққалы отырмыз? Жалпы мынау пештің жағдайы, көп жағдайда мына тұрғын үйлерде газ жетпеген аумақтарда әлі де пеш шығады. Оның ішінде мынау моржаның тазалығы, датчиктер мәселесі, биыл бұл бағытта қандай жұмыстар болды, қандай да бір оқиғалар орын алды, осы жөнінде де ақпарат берсеңіз. 22-23 жылдарға жылу беру маусымын қарсаңында бізде енді ең бірінші әлеуметтік аз қамтылған көп балалар, жаңа мүгедектер тұратын үйлерді аралап арнайы бұйрығымыз бар шығарылған. Бұл аптаның 3 күні белгіленген. Сол кезде біздің қызметкерлер көше аралап, үйлер аралап, түсіндірме жұмыстарын жүргізеді, үгіт насихат. Аталған тұрғын үйлерге бүгінгі күнге 1657 датчиктер орнатылды. Жаңағы аз қамтылған көп балалары, мүгедектер тұратын үйлерге. Сонымен қоса бұл датчиктің арқасында биыл жылыту маусым басталғаннан бері 2 рет сработка беріп, 11 адамның өмірін сақтап қалды. Бұл жұмыстар әлде де жалғасатын болады. Департамент тарапынан сол аз қамтылған қаланың сыртқы аймақтарында, жаңа өзіңіз айтқандай, газ жоқ жерлерде, жаңа тұрғын үйлерде қатты отынмен жағылатын 87 үйдің моржасын біздің қызметкерлер тазартып берді акция ретінде. Енді ал бұл негізі жалпы моржа тазалау деген ол ақылы түрде жүргізіледі ме? Оған енді арнайы аккредитованный мекемелер бар, сондаймен айналысатын. Арнайы шақыртып отырып тазалау керек, иә, мына маусымның алдында. Әрине, оның қазір енді қанша тұратынын білмеймін, бірақ ондай мекемелер бар арнайы. Ал әр азамат өзі тазалауға да бұған болады ма, әлде жоқ арнайы кәсіби мамандардың келіп тазалағаны дұрыс па? Жоқ, өз тұрғын үйдің иесі де өз тазартуына болады, мүмкіншілігі бар.
бірақ дегенмен де көбісі оған мән бере бермейді. Бірнеше жыл бойы тазартылмай тұрады пештерін, моржалары. Содан да улану фактілері тіркеледі. Бірақ енді бізге биылғы жылы улану фактілері бойынша бір ғана фактор келді, жағдайы ауырлау болып. Басқа алдымызда жылдарға қарағанда ол кішкене дұрысталып келе жатыр. Ол әр адам жаңа тұрғын үйдің өзін қауіпсіздігіне өзі жауапты. Міндетті түрде қысқы кезең жаңа жылыту маусым басталар алдында моржаларын тазартып, пештердің ақауларын жөндеп дұрыстауға тиіс. Жалпы осы біз өрттен келетін қауіп қатерге қаншалықты дайынбыз? Мына бүгін ғана осы біздің сенатор Геннадий Шиповских өзінің ауыл аудандардың 80%-ында өртке қарсы қорғаныс жасалмағанын айтты. Расымен де тиісті дайындық болмағандықтан шығар, енді осы үйлер бір жанса толығымен жермен жексен болып өртеніп кетіп жатыр ғой көп жағдайда. Бар, иә, ол өте орынды сұрақ. Алдында сол қазіргі сенат депутаты Геннадий Шиповских осы біздің өңірге де іссапармен келген кезде де бұл бойынша әңгімелестік. Қазіргі таңда бізден де ұсыныстар жіберіліп жатыр. Шалғай орналасқан елді мекендерде өрт сөндіру бекеттерін ашылуы бойынша. Әкімдікпен бекітілген жоспарымыз бар. 25-ші жылға дейін кезең-кезеңмен жаңа шалғай орналасқан елді мекендерде өрт деполарын ашу бойынша. Қазіргі кезде 26 өрт сөндіру пост ашылды бізде. Шалғай орналасқан елді мекендерде. Сізде орталықта жаңаға арнайы аудан орталықтарында ғой негізінен? Барлық өрт сөндіру бөлімдері қаламен аудан орталықтарында орналасқан. Сол себептен ол кісінің көтерген... Жаңа ашылғанына 26 бекет жеткілікті ма енді осы қамтамасыз етуге? Жоқ, алдағы уақытта бізде де бар әлі. Жоспарда тұр ашылуы. Ол жаңағы сіз айтқан бүгінгі сұрағы, менде ол интервьюсін көрді, бүгінгі сөйлеген мәжілісте, сенаттағы сауалнамасын естідім. 80 кенті бізде бірнеше жылдан бойы өрт сөндіру бекеті жоқ, ол 80 кентінде. Сол себептен оқиға болған кезде біздің Арал қаласынан жетем дегенше араға шықтық 60 километр, 60 шақырымды құрайды. Жаңағыдай болған өрт біздің қызметкерлер жетем дегенше толығымен өртеніп болады. Оған байланысты енді бізде қазір бюджеттік өтінім бердік. Ең бастысы алдымен жобалық сметалық құжаттарын дайындауға. Мына өрт болған жағдайда өрт сөндіруші группасы болған жерге қанша минутта жетуі тиіс деген сауал келіп түсіпті. Бұл енді өзінің нормативі бойынша қалан ішінде 10 минут дабыл түскеннен кейін, аудандық елді мекендерде 20 минутқа дейін. Бірақ 20 минутта жаңағыдай жете алмайтын шалғайдағы елді мекендер бар. Бар. Жаңа айтып отырған 25-іңіз ол мәселені шеше алмайды, түбегейлі шеше алмайды, әлде оның қатарын көбейту керек. Көбейту жұмыстары жүргізілетін болады. Міне тағы да бір өзінің пікірін қалдырыпты. Әр салада проблема бар, белгілі дейді. Осы төтінші жағдай саласындағы проблемаларды ашып айтса дейді. Бізде енді қазіргі таңда департаменттік авариялық құтқару техникалары 45%-ға жарақталған. Сол бойынша жұмыстары жасап жатырық. Соңғы 3 жылда департаменттің автопаркі жаңағы республикалық және жергілікті бюджеттен қаражат бөлініп, соңғы 3 жылда 13 бірлік техника алынды. Сонымен қатар былтыр 22-ші жылы жергілікті бюджеттен бізге 95 миллион қаржы қаралды. Оған біз
керек күш құралдарымызды алдық. Жаңа оны айта кетсек, жаңа үрлемелі қайықтар бар, жаңа оған керек моторлары бар, гидравликалық құралдарымыз бар. Биыл 2023-ке техникалық нығайту мақсатында жергілікті атқарушы органмен бізге 550 миллион теңге қаралып отыр. Осы биылдыққа. Енді жәймен-жәймен, өзі кезең-кезеңмен бұның барлығы дұрысталып отыр. Әрине, проблемасыз болмайды. Бірінші кезеңде бізде қазір енді жаңа сексеуілікте айтып кетсек, сол жағалауымызда өсіп келе жатыр. Қаншама тұрғын үйлер салынып жатыр. Оған қарамастан қазір нысандар да бар салынып жатқан. Болса, сол жағалауға да өрт сөндіру депосын салу. Қазіргі біздің бірінші жоспарда мақсатымыз. Бұл бойынша да қазір тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. Руслан Сламбекұлы, біздің эфирдегі уақытымызды шамаласып қалды. Енді мынау біздің телеграм каналға бүгін жолдаған сауалнамамызға байланысты ақпарат беріп өтейін. Төтенше жағдай кезінде шұғыл әрекет етуге дайынсыз ба деген сауал жолдағанбыз. Бүгін осы сауал жолдағанымызға бір 3 сағат уақыт болды. Соның ішінде міне бізге қатысушы тұрғындардың 48% «Я дайынбыз» депті. Дайынмын. 26% «Жоқ, дайын емеспін». Және 26% «Не істеу керек екенін білмеймін» депті. Және осы ретте өздерінің төтенше жағдай орнала қалған жағдайды не істеу керек, алдын ала қандай дайындық жасау керек, сол туралы айтып өтсе екен деген өздерінің ұсыныстарында жан жақты түсіндіру керек сияқты деп өздерінің ұсыныстарын жолдаған екен. Жалпы төтенше жағдай орналған жағдайда кез келген тұрғын нені біліп, нені ескеру тиіс? Осыны бір айтып өтіңізші. Бұл бойынша төтенше жағдай болған жағдайда қандай іс-қимыл жасау керек екені біздің де төтенше жағдай министрлігінің телеграмда каналы бар, Фейсбукта несі парақшасы бар. Каналда айтылған бөлік, ал сіздің тікелей эфирде отырғанда айтқаныңыз бір бөлік. Жалпы, нені ескеруіміз керек? Құжат алуымыз керек пе? Жоқ әлде кешегідей зілзала болған жағдайда құжатты да мүмкін ол бір маңызды емес шығар. Ол белгілі бір секундтар шешеді ғой адамның тағдырын. Оны жаңа айтып өттім. Жаңағы кез келген төтенше жағдай орын алған кезде өзімен бірге жаңағы қоржын дейміз ғой, жаңа тревожный чемодан дейді орысша айтқан кезде. Соған ең керекті өзіне тиесілі құжаттарын алу керек. Оны алып жүргенде уақыт өтпейді ма? Жалпы әлде жоқ, оны постоянно күнделікті салып отыр жүру керек пе? Күнделікті салып қоятын да заттар болады. Енді төл құжаттары келетін болсақ, ол тек болған жағдайда соны өзімен бірге алып шығатындай. Өте ыңғайлы, өзі білетін бір жерде тұрғаны дұрыс дейсіз ғой, өзінің жеке басына қажетті құжаттар ең бірінші кезекте. Және алғашқы көрсетілетін көмегі қандай болу керек бұл жерде? Және жаңағы кеше құтқарушылар осы түркелінен әлеуметтік желіде өздерінің осы зілзаланың көп сабағы болғандығын айтып жатыр ғой. Сол кезде өздеріңмен бірге суды алып түскендеріңіз дұрыс, су қастарыңызда болсын деп жатыр. Жалпы қандай үйдегі жиһаздың қауіпсіз болады осындай жағдайда? Бұл жөнінде кеңес беру. Бұл жөнінде енді... Бізде енді су апаты болған кезеңінде де енді бұл зілзаладан кем емес қой. Әрине, жаңағы айтқандай барлық керекті заттары дайын тұру керек негізі. Одан кейін күнделікті ұстап жүрген құжатын сол кезде ғана салынады. Ол жағы тревожный чемоданында бір срок өтетін заттар болмайды, құрайтын деген сияқты. Әрдайым өз әр тұрғын өзіне керекті затын дайындап отырған жөнде көрем өзім. Бұндай кез келген
жағдай орын алған кезде, бұл бойынша жаңа айтып өттім, үнемі білім саласы болсын, жаңағыдай объектілер болсын, барлығына да түсіндірме жұмыстары жүргізіледі, тренингтер өткізіледі, семинар, кеңестер болады. Біздің өзіміздің азаматтық қорғаныс басқармасы жоспарында да өзіміздің оқу классымыз бар департаментте. Содан да жаңағы оқу курстерінен өтеді, арнайы сертификаттарды алады. Түсінікті, Руслан Сламбекұлы, біздің эфирдегі уақытымыз тәмам. Бүгін студиямызға келіп, біздің сауалдарымызға, мына тұрғындардың өзіңізге деген ұсыныстарын, сауалдарына жауап бергеніңізге көптенгі рахмет. Ел аман, жұрт тыныш болсын дейміз. Рахмет. Қызметтеріңізде табысты болыңыздар. Қадірменді көрермен, біз өздеріңізбен осы жерден қоштасамыз. Аман саулықта болайық.